Karasay ауданында тұңғыш рет өрендерге арналған өнер мектебі жұмысын бастады. 350 орынға шақталған өнер ошағы республика күніне орай пайдалануға берілген. Жеткіншектер мұнда қандай бағыттарда да өз өнерлерін шыңдай алады. Тақырыпты тілшіміз Құрманжан Қасымжанұлы толықтырады. Өрендерге арналған өнер ордасы Шалқар ауылында ашылды. Айта кетсек, бұл қос қабатты ғимарат ескі елді мекен мектебі болған. Кейін ауылда жаңа білім шаңырағының қабырғасы қаланған соң біраз уақыт бос тұрды. Енді міне облыс әкімінің қолдауымен қайта түлеп, 350 орынға шақталған жас өнерпаздар орталығына айналып отыр. Мұнда 11 жасқа дейінгі жеткіншектер бірінші сыныпқа қабылданып, өнердің 17 түрі мен шеберліктерін шыңдай алады. Яғни фортепиано, домбыра, шаңқобыз, қолөнер, актерлық шеберлік сияқты бекзат өнердің сан түрі бар. 24 қазаннан бастап біз балаларды тіркеп, балалардың күзгі демалысын пайдаланып, оқуға қабылдау емтихандарын жүргіздік. Жалпы қабылдау емтиханына 298 бала кеп қатысты, оның ішінде 185 бала оң нәтиже көрсетті. Сонымен қатар Қаскелеңде бұрыннан жұмыс істеп келе жатқан ақылы мектептен 120 бала бізге ауысып келді. Жалпы бүгінгі таңда 305 бала қабылданды. Енді әлде де 45 балаға орын бар. Сіздерді пайдаланып, әлде де балаларды, өнерпаз балаларымызды өнер мектебіне келіп білім алуға шақырамыз. Бұрын болмаған өнер ордасының ашылуына әуелі ата-аналар қуаны бола. Өйткені арттан ерген ұрпақтары ұлттық өнермен сусындап, жандары тазалық пен сұлулыққа бейім болып өседі. Ал мұнда өнер десе ішкен асын жерге қойып, өрге салса өршеленіп тұрған өрендер де аз емес. Шеттерінен армандары асқақ. Маған өнер мектебі қатты ұнайды. Музыкант болып келеді фортепиано. Бүгінгі керемет үлкен қуаныш. Біздің Шалқар ауылымызда бірнеше жылдар бойы жабылып қалған ғимаратымыз, ескі мектебіміз ашылып, Қарасай ауданы бойынша өнер мектебі ашылды. Қатты қуанып отырмыз. Ауыл адамдары, ауыл балалары өте қуанышты. Оқимыз деп, енді қуаныштарында шек жоқ. Аталмыш өнер мектебінде штат бойынша 65 ұстаз жұмыс істемек. Әрі көрші ауылдардан қатынайтын оқушыларға қоғамдық көлік қарастырылып отыр. Ал жауаптылардың айтуынша, келесі жылы аудан орталығында бұдан да ауқымды өнер мектебін ашу жоспарда бар. Құрманжан Қасымжанұлы, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы.